Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді болып шығатын құймалы етті бәліштің видео рецептімен бөлісемін. Бәлішіміздің әзірленуі өте оңай, әрі өте дәмді болып шығады. Видеоның соңында дейін қарап, каналыма жазылып қойыңыздар. Ең алдымен бәлішіміздің салмасын дайындаймыз. Ол үшін майымызды қыздырып, сол майда пиязымызды қуырып аламыз. Етті бәліш үшін қажетті заттардың мөлшерін описанияға қалдырамын. Пиязымызды жақсылап қуырып, қызара бастаған кезде тартылған етті қосамыз. Дәміне қарай тұз, қара бұрыш және де паприка қосамыз. Өз қалауыңыз бойынша басқа да дәмдеуіштер қоссаңыз болады. Араластыра отыра жақсылап қуырып аламыз. Тартылған етімізді 5 минуттай қуырып, содан соң майдалап туралған картошканы қосамыз. Жақсылап араластырып, шамамен 5 минуттай қуырамыз. Қуырып болған соң бөлек тарелкеге салып, ортасын ашып, суытып аламыз. Салмасы суығанша қамырымызды дайындаймыз. Ол үшін бізге жұмыртқа, ұн, қаймақ және де қопсытқыш пен тұз қажет. Жұмыртқамызды осылай шыңғы ыдысқа салып, оған қаймағымызды және де тұзымызды қосып аламыз. Қосып болған соң венчиктің көмегімен шақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Осылай бір келкі болғанша араластырып болған соң, онымызға қопсытқышты қосып, онымен қопсытқышты бір араластырып аламыз. Содан соң онымен қопсытқышты електен өткізе отырып, осы жұмыртқалы массамызға қосамыз. Жақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Бастапқыда ақырын-ақырын араластырамыз, себебі онымыз ұшып кетуі мүмкін. Осылай бір келкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып болған соң дайындап қойған формамызға қамырымыздың 6-7 қасығын салып аламыз. Формамызға пергамент қағазын төсеп, содан соң шетіне және де астына май жағып шығамыз. Содан соң жаңағы салған қамырымызды осылай формамызға жағып шығамыз. Жағып болған соң үстіне суыған салмасын саламыз. Етті бәлішіміз түзу әрі әдемі болып шығу үшін салмасын түзу етіп салуға тырысыңыздар. Салып болған соң үгіткіштен өткізілген ірімшігімізді саламыз. Ірімшік салмасаңыз да болады, бірақ ірімшікпен дәмдірек шығады. Ірімшігімізді салып болған соң қалған қамырымызды осылай құйып, бетін тегістеп жайып шығамыз. Ашық жерлер қалмау керек, қамырымызды үстіне құйған кезде осы қамырымыз салмасын толығымен жолып тұру керек. Осылай қасықтың көмегімен жетпеген жерлеріне қамырымызды жағып шығамыз.
Осылай жағып болған соң үстіне күнжут сеуіп, пешімізді 180 градусқа қыздырып, 45 минут шамасында пісіріп аламыз. Пирогымыз дайын, өте жұмсақ, әрі өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендерің үшін рахмет. Жаңа видеоны жіберіп алмас үшін каналыма жазылып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Лаура.